Бұл осы кітап арқылы енді халық үлкен бір өзгеріс келеді. Көп іздену, яғни бұл өзін өзін тану. Сондықтан енді біз қалайда болса, халыққа тезірек болса таратып, шаман жаңа тапқан қаражатымызбен, жұрттан жиналған қаражатымызбен халыққа біз тезірек таратып, яғни екінші, үшінші кітаптар шығаруымыз керек мінекей. Бұның ар жағында әрі қарай енді тағы хикмет ашыла береді. Әрі қарай енді мысалы кез келген мына дейді, мысалы 52 сандалында ер мінезі тектен белгі дейді. Бұл Құранның 52 аятларымен байланып тұр. Мінекей. 52-ші сүремен байланып тұр. Бұл Абайдың 52-ші сөзімен байланып тұр. Яғни Абай атамыз дұғасында мынаны оқып аласың да Абай атамыз үстіне қоясың мінекей. А, мынандай. Енді пайғамбар сүннеттерін де осылай белгілеу керек. Яғни пайғамбардың 52-ші сүннетпен байланып тұру керек. Бұның бәрі салмен негізделу керек қой. Бұл тұрған үлкен ғылымдық жұмыс қазақ қауымында ғылым мектебі ашылып, осылай зерттеп біз санға негіздеуіміз керек. Санға негізделмейтіндердің бәрі сонда өзінен өзі тәпсірлер шығып қалады. Ана санға келмейтін, ой келмейтін тәпсірлер, олар жалған. Яғни әбілістің, екі ортадаған әбілістің ұрпақтарын шығарған бұл бұлады. Ана тәпсірлер. Міне осы біз сандық, мына сана деген сандық негіз деген, мына сана деген сандық негіз деген, міне осы ата жолында бұл айналып келгенде міндетті түрде бұл мені танудың керегі жоқ. Міндетті түрде маған бір жаңа иілудің қажеті жоқ. Маған ештеңе қажеті олардың. Бірақ бұл Құдайдың қазаққа берген нығметі. Біз ортақ кітабымыз енді. Оған ешқандай кедергі жоқ та. Енді бұған енді қарама-қарсылық неден шығып жатыр? Бір қарсылық қазір бұл жаңа айтып отырмын. Бірінші, біз енді бұл кітап осыдан 2 жыл бұрын шығу керек еді. Міне, осы кітап. Құранның жалғаны. Оған тәжірибе біз осы қаншама жыл Құранға жалғанып, сол батаның бәрін қалыптастырған мен бұрынғы Алматыда топ бар еді ғой. Біреу құдам, біреу жек жатым, біреу солай. Міне осылардың бәріне бір әйелге бағынып кетті. Ана пері деген сол. Балдарыма дейін шешесінен қорқатты, айтты бітті заң мінекей. Міне осына әйелге перілік келсе, біз сол әйелдің қаршығынан қорқамыз. Қазір мына бүкіл қоғамның әйелдер жаулық ұнатпай ма? Сол бір Дариғаның өзі жетеді, маған ұнамайды деді ма? Біз оған Дариға ешқашан қарсы шығалмаймыз. Өйткені ол пері деген не? Еркектік сұстарды еркектінің бәрі өзіне жинап алып тұрады да, ондан басқа нәрсе тұрады. Сен оған қарсы шығалмайсың. Амал жоқ, мойынсынасың да. Қанша мықты батыр бұл еркек болғанмен де, сен анаған қарсы тұра алмайсың. Бұл жүрекпен байланысты. Өйткені жүректі осылай біздің жаулап алған. Сонымен енді жалғанбағаннан кейін әйтеуір өйтіп бүйтіп бәрі айналып келген соларға жалғанады ғой. Мен де енді оны егер де олар келіп осы біздің аққуларға үлгісін көрсетсе, әйел адам деген мысалы өзінен біреу биік тұрған десе соған ұмтылады да. Мен де сондай боламын дейді да. Міне әйелдіге тән қасиет қой. Міне осыны жоғалтып алдық та ұзақ осы 4-5 жыл жүріп келдік те сонымен. Енді қазір осының шамалы үлгісін шығардық. Енді үлгісін шығарғаннан кейін бұнда қарап отсаң әр әйелдің мысалы аққу дейміз ғой қасиетті ме аққу болсын әр әйелдің өзіне тән ерекше қасиеті болады. Олар ешқашан бір біріне ұқсамайды. Оны Құранда айтқан бір әйел бір әйелді жамандамасын. Бір ел бір елді жамандамасын. Мүмкін олар онан артық шығар деген да. Яғни біз қанша қазақ қылып текті болғанмен де орыс халқының бір артықшылығы бар біз алатын. Әрине. Біз қанша Қытай анау қара нәсіл бұл бәрі арам осындай дегенімде Қытай халқының бір артықшылығы бар біз алатын да. Солша индиялық болсын болсын ислам бірлігі деген сол артықшылықтарды бір орынға жинау. Міне. Сонда жаңадан ұлт қалыптастыру. Біз қазір сол заманға келдік қой. Сондықтан біз ешқандай мына қанды қанмен жуып сен тазарта алмайсың. Кекпен жүріп сен жақсылық орната алмайсың кекшілікпен. Кек қайтару деген мінекей біз қазақ халқында қазір әбілес осылай қылды да бәрі кекшіл орыстан кек алады анаудан кіреді бәрі қайтпан айналып келгенде қазір ата жол бір бірімізді кек алып жатырмыз да кекшілдер шығып кетті сол ата жолында кезінде ағылдың кезінде жетелеген аққулардың бәрі өзінше бөлек бөлек болып алды да әбілес арамызға салып қойды енді қазір солар кедергі жасап жатыр жаңа Нұрлан деген айтып отыр маған дейді да мынаның жүзім жіберші мен үйге тамызық қылайын отын қылайын дейді да мен бұны зерттеймін оның артында кімдер тұр оның артында перілер тұр оған мен мынандай сұрақ қойдым сені осындай айдап салып айтып отқан анау тұрған аққуларың ертең сенімен бірге дозақтық болады ау десем қарғылап күледі да сол аққулардан сен садақ ет айтып отыр да яғни қазіргі ағылдың кезінде тұрған аққулар осы кітапқа осы жүйеге осы білімге қарсы халықты аздырып соған қарсы тұруға
үгіттеп атыр бата мені. Бұл батадан түсіп атқан жар, дұрыс емес, керек емес деп. Бірақ айналып келгенде біздің қазақ халқы, мейлі сен ақын бол, жазушы бол, сен басқа бол, ақ көзің мейлі кім бол, айналып келген есігі біз Шәкәрім Абай арқылы, біз әрі қарай Мәшһүр Жүсіп арқылы біз Яссауи бабамызға жалғану керек. Болды. Сол Абай Шәкәрімге жалған мінекі есік осы біздерде тұр да. Бұл есік үшін міндетті түрде мысалы тоқ бергенді тануды, я басқаны қажық, әркім өзінде, өз ауылында, өз үйінде отырып білім ортақ та. Біз солай түсіну керек та. Бізге Алланың берген қазынасы ортақ қой. Бұның егесі мен емеспін. Бұның егесі де сөздің иесі Құдай. Құдай сөз жаратушы. Осыны дұрыс түсінсеңіздер екен. Мені қандай жек көріңіздер, мейлі ұнаңдар, бірақ Құдайдың осы Алланың бізге әруақтар арқылы өзінің берген сөйлеткен қазақ тілін біз қадірлеуге, ана тіліміз қабылдауға, ділімді өсіруге біз міндеттіміз, парызымыз мейлі. Мейлі қанша бір-бірімізден осы араз болайық, басқа болайық, бірақ біз осы мына Құранның үніне бағыну керек мінекей. Мен айтайын дегенім осы да енді. Ар жағын енді уақыт көрсете берем. Жақсы аға, енді мына бағасын айтып кетсеңіз, өткендегі бәрі қазір ақша істеп отыр деп ойлаймын. Иә, бағасы енді бізге біз мына баспаханаларды іздедік та. Баспахананы іздедік, біздің енді жол қаражатымыз бар, мына кітапты жан жаққа таратуымыз бар. Соның ішінде енді басқа да енді шығындар мен өзім бір бұдан бір пайда табуын сөйтіп іздедік, 1300 деп, 1500 деп, әркім не алды та, сөйтіп жүріп мынаны арзанға бізге енді басып беретін баспахан табылды, иманды. Сөйтіп біз енді соның несімен 1000 теңге деп белгіледік мінекей. Шығын мен 1000 теңгеден қазір халыққа таратамын. Енді кейін менде уақытым өтті, кейін 1000 теңге десем. Қазір 2000 дана шықты. Енді онан да арзандататын болсақ, мүмкін 700-800-ге түсіреміз бе? Ол енді халықтың алуына байланысты, халыққа тарауына байланысты. Сосын бұл ол егер көп дана шығаратын болсақ, әлде де арзандатып көреміз. Бізге қазір бұның қаражат табуымыз, бірақ енді мына тұрақты қор қаражат ол болу керек. Енді қазір біз осыны ақшаның бәрін таратып-таратып болсын, ертең жинай алмай қаламыз да, келесі кітапқа таба алмай қаламыз. Сосын амал жоқ, үстіне біз үстіне ақша қосуға міндеттіміз де. Үстеме қақша қоспасаң, енді көпсің қазір бұлай тегін тараттырып атырым. Тегін бергізіп атырым да, беріңдер тегін деп. Өзімізде таратып атырым. Соның бәрін енді арқында орын басу керек қой енді. Орын шығанды сондықтан біз 1000 теңге деп қойдық. Бұл енді тағы да бұлды қымбатта болатын болса, бірақ мәселе ақша емес, бұның ішінде әркім сен үйіңде отырып алып, қазір қаншама осы зиратқа баруың керек, қаншама сен құрбандық шалып ізденуің керек, сөйтіп көлеңкеңе өзің жалғанудың қорқу керек болса, қазір Алла тағала осының бәрін бізге жеңілдетіп, бір кітап арқылы, осы біздің тәрбие біздер арқылы мінекей сені өз көлеңкеңді өзің көре алады екенсің. Мінекей ізденеді екен. Әрі қарай болды ғой, әр уақытта жалғанасың. Түсінгің өзің табады. Иә, көрдің бе, сен тағдырыңнан бір түс алатын болсаң, соны қанша бағалар едің? Сен 1000 теңгеге сен түсіңді аяғын сатып аласың ба? Ол үшін сен несен құрбандық шалуың керек, анау 40 әулетінен өту керек, сөйтіп барып сен тағдырыңа өзің сатып аласың да, бір айында. Енді осыны соң халықтың бәрін біз зираттатуға, оның бәрі қазір зираттайтын біз мүмкін жоқ, Алла тағала бізге осы уақыттарда міне жеңілдік беріп отыр да, міне. Бұл немен болып отыр? Міне зікір Алланы еске алу деген осы мінекі. Қазір зікірдің үш түрі бар. Масқапшылар Құранды дейді, сен арапшаны оқысаң дейді, сол Алланы еске түсіресің, зікір саған дейді, өзі өзіңді өзің танисың дейді. Яғни солай дейді міне, өзің таны. Немесе тарихатшылар айтады, сен мына сопыға, міне пірімізге қол берсең, болды, пірім сені Алланы танытады дейді да, сен үйіңде отыр іштемесің ақ, пірге қол бер, ол пірің сені құтқарады, Алланы таны, сен жәннатқа кіреді дейді. Осының бәрі мінекей өзі халық өзі таразыға салып көрсін. Ал бізде ондай емес. Біздің қалған сен мына ата жолының білімі арқылы, ата жолының амал арқылы, сен шыққан ілім арқылы. Иә, ілім арқылы осы біздің қазір меңгеріп атқан осы жеті Құранның үніне жалғану, көктегі жұлдызға жалғану жүреді. Сол арқылы сен түс көресің, аян көресің, сен Құдайға, мына біз Құдайға сол қалай жол іздейтінге соған дейін біз осымен көмек, біздер арқылы көмек береді қоғат мұны, қаншама топтар бар, жалғанып жатыр, сол көлеңкеден. Оларда қалған әрі қарай сен Құдайды жеке өзің іздеу жолына шығасың. Құдайды әркім жеке-жеке таниды. Неге? Өйткені сенің қазір қанша менің қасымда жүріп осы зерттеп жүргенмен сенің тағдырың, сенің атанаң, сенің жүрген жолың бөлек. Неге? Мен сен тек осы ғана бір бағытты ғана ұстайсың да, бірақ сенің ізің бөлек. Мен саған мына күні былай істе, мұнай бұлайсы мен сені құтқарам, Құдайға жолықтырым айта алмаймын. Өйткені саған өзің құпия хабарлар керек.
Сенің қолына өзің бала шағаңда, әйеліңде тұрған өзің тағдырың өзің жүктері бар, сынақтары бар, соны меңгеру тәсілдері бар, соны өзі Құдай өзі көрсетіп отырады да мінекей. Мынаны былай өтесің, айналып өтесің, мынаған мынандай өрсең, сен соны сатып аласың деген сияқты осындай әркім өзі сендердің әрбіреулеріңе жол жоба түсіремін деген Құдай мінекей. Ал Құдайдың уәдесі осы. Сонымен бірге енді әді мынандай, осы зікір өлеңдерменен шығуымен байланысты халқым, өзі тану басталды, бостан-қостан халық қазір еліктен өте бастайды, бұған қарсылар пайда болады, осы жақында міне мәуліт айы сәуірде басталады, апрелде, болды ғой енді жақында, жұртқа 25-ші наурыз хабар келді, жұртқа суықтық кіреді. Суықтық кіреді деген біз кезінде айттық қой осыдан 5-6 ай бұрын. Суықтық кіреді, ол суықтық, мына көшеде жалаңаш жүрген, шашын жайып жүрген, қалай осылай жүретін, неғатын, оларға әсер бермейді. Немесе ана намаз оқып, жалаң аяқ, жалаң бас жүріп жүретіндер бар ғой. Оларға суықтық әсер бермейді. Себебі неге? Олардың өздерінің іштері, жүректері қатып қалған ділдері. Қазір мына коммент жазып жұртты боқтап, мен ана сен шариғатты бұзың деп жүргендер ғой. Оларға әсер бермейді. Оларға бірақ сол еселенеді. Ол неге? Інжілді айтқан Алла Тағала деген Құдай ана өзі сол есебін алады деген, кімде бар болса соған қосып береді, кімде жоқ болса оны алып қояды деген. Яғни мына әркімнің өзінде әлі жасырын жатқан қасылықта жатқан жүректерінде қышадай болса да ғылымның дәні бар. Сол суықтық кірген кезде енді сол ғылымның дәні жоғалып жібереді. Яғни ол онан сайын мәңгүттене бастайды. Енді қазір ана боқтап жүрген адам, ол ертең енді қолына қару қосып, ол атып тастауға тайынбайды неге. Сондай нәрсе болады. Яғни төмендей береді. Қазір мына ата жолын, мына аруағын керек емес, бұл шерік серік деп жүргендер, онан сайын құтырады да мінекей. Ол ғана онан сайын төмендейді неге. Осылай азырайды халық мінекей. Сол енді солар енді осыдан қарап, анау сен қасында серік деп, шерік деп жүр, соған сен көніп жүрдің ғой енді біраз. Енді бір күні қарасаң, ол онан да төмен кәдімгі хайуандыққа түсті, сен түсіне бастайсың. Мынау масқапшы, мынау намаз оқығанмен бұл деген хайуан екен ғой мынау. Ол деген мынаған тіптен мына менің мына құндылығыма қарсы шығып деп халық мына иманға келу деген сөз да, жаман болмай, жаман айтпай жақсы оқ дейді. Яғни кім қандай екенін көрсетеді. Иә, кім ең сонымен байланысты ел биліктің де озбырлығы осы көріне бастайды. Айна ғой, ана суықтық көргеннен кейін халық ел биліктен түңіле бастайды. Масқара, біз сонда осы уақытқа дейін мына парламент депутаттарды біз мына халықты құтқарып деп сайлап жүрміз ғой деген сияқты халыққа иман кіреді. Міне суықтықтың аны сонда пайғамбарымыз айтқан, Алла Тағала жаман адамдар арқылы да өзінің дінін бекітуге құдіретті деген. Біз жақсылыққа емес енді. Біз қанша үлгі көрсетіп жатырмыз ғой. Міне өрлеу кітап жазып жатыр. Біздің қасымызда сондай керемет өзінің тағдырын көріп, өзінің ортпасын жамандықтан құтылып тазарып жатыр дегенмен біз қазір шамалы ғанамыз да. Өйткені оған қиын, оның дәретін ұстау қиын, оған келу қиын. Көрдің бе? Бәрі қиын. Оның намазын оқып, ата жолын, оның не керегі бар дейді да? Ана жүр ғой масқапшыларды. Олардың намазы ұстау. Мен неге солардың қатарында жүрмін дегендер бар? Міне осыларды енді қанша үлгіменен Алла Тағала бізге көрсетті, Құранның құдіреті барын көрсетті, мінекей мына кітапты да мінекей еңілдетіп шығарып беріп отыр. Міне Құдайдың құдіреті ғой енді. Енді осылардың бәрін түсінбеген жағдайда енді біз неден үйренеміз? Біз енді жаманнан үйренеміз да. Кеше біздің анау қазір енді осы ел бүктерінің мына қара кітап ашылды деп таңбаланған көп ел билеушілер осы партия құрып біз елді түзетемін деп жүрген көбісіне ажал келеді мінекей. Кешегі мен құтқарам деп жүргендер өз басын отын басында бала шағасын құтылмай қай қасірет кіреді. Сонда халық түсінеді. Сондықтан мына әбілғазиевқа да айту керек, абай болу керек. Міне, сендер қандай мықты қорғандарға тығылсаңдар да арттарыңнан ажал жет деген. Сондықтан мына көп ағайындар тәубе келейік. Елді құтқару үшін әуелі өз тағдырын өзің құтқарып ал мінекей. Әуелі өз тағдырын түсінбей мен елдің тағдырын түземін, мен сендерді дүниемен түзетемін дегенді осыны доғару керек та. Бұл жерде біз халыққа иман атын болсақ, біз иман арқылы, біз бір бірімізді сыйлау арқылы, біз осы қазақтың өзінің дәстүрін ұстану арқылы ғана біз елді түзелеміз, бақытты бай мемлекетке айналамыз. Басқа жол жоқ мінекей. Сол жолды енді біз өзіміз қалаған жоқпыз, біз оны алғымыз жоқ. Енді Құдай соны өзі осындай хикметтермен бізді өзі түзейді. Бірақ оның бұндайда бізде шығын көп болады мінекей. Арамызда көп отырған кешегі ана Шыңғысхан боқтап неғып отырғандардың бәрі ертең ажал келген кезде, я болмаса ені мына баламды өсірдім, осының қызығын көремін деп өткенде сен балаң жасын қыршыннан қиып жіберсе соған кім кінәлі? Сен кімнен көресің сонда? Ал
қайсы енді сол осы өзің балаңды әйелің сол ажалға байлап онда не басқа бәле тілден келеді деп ол сен өзің сол балдарыңның тағдырын жеп қойғаның мінекей өз тағдырын таба алмай өз жүгіңді түзе алмай сен ұрпағыңның болашағының тағдырын сол сияқты елбасының өзіне қауіп төніп тұр қазір осыны мен отырып алып қауіпсіздік комитетімен бұрынғы саясатын жүргіземін деді елбасының үкім түсті бүкіл мына белін орап тұрған жылан сорып жатыр ғой бүйрегін сорып жатқаннан кейін ол қанша мынау жаңағы айтып жатқан сенің шагренный кожа деген айтқан ол қанша тарылып жатыр бүкіл несінің бәрі тарылып кеткен сыймайды іштегі қаралықтар өсіп жатыр енді сол келіп маңдай көзін жауып тұр енді біз сол елбасының ертең тарихта істеген еңбектерін біз айтуымыз керек еді ол осындай жағдай болды осындай біз мүмкіндік бермедік рухани неғылға осы астананы салды мынандай еңбек етті соны бағалайық деп біз айтуымыз керек ті оны алды да ел билік өзін өзін бағалатты да бұның бәрі керемет әуле анау біз осыдан енді бұдан артық қазақта даму болмаған жоқ деп біздің қателіктеріміздің бәрін кәні жасырудың қамын ойлап астананың атын өзгертіп осындай жағдайды енді бұл сол біздің сол берген елбасымызға сыйымыз яғни құдайдың қарғысын сол Тоқаев мырзаның өзі жүктеттіруге мүмкіндік жасады жолын ашып берді енді осыдан кейін елбасымыз ертең ауырады бұл аурудан қайтып түзеле ме түзелмей ме оны неғып айыл міне ал әркім өзінің ниетіне ал енді көріңдер